бізде көп адам мынау тезбен асығуды шатастырады. Асықпауды қалай түсіндірсек болады? Әрекет деген бір сценарий бар басында. Ол пайдалы, пайдасыз формат жоқ, бірақ нәтижеге жету үшін бір нәрсені ұзақ мерзімге қойып, бірақ өте көп әрекеттер істеймін. 10 мың штук шығарамын. 10 мың штук. Примерно екі айда сатып жіберемін. Сосын нетемін дедім да, есептеп қойдым, уже ақшаны тауып, уже құрып тастадым. Ойша құрып тастадым. Біз уже билеттерді алдын ала алып қою деген модель шықты да мысалы. Алып қоясың, соған сәйкес сен жұмыс жасайсың. Ойлашы, сен бір саяхат күтіп тұр, сен қалай жұмыс жасайсың да? Жоспарлы демалмаған, жоспарсыз ақша шығарады деймін да. Өмірде ең бірінші демалуды планда дейді. Шешім қабылдау. Ең қиын нәрсе. Ұнаған ба? Ассаламу алейкум, татымының құрметті көрермендері, қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Барлықтарыңыз көрген өте қуаныштымыз. Мінекей біздің кезекті ТТБ шығарылымы. Басында ТТБ трансформация, табыс, бизнесте өзімізше жүрдік. Қайтадан түрде. Жоқ, қуаныш жүргізуші еді, ол да қайтадан шашып қойды. Жүргізушіміз бір неге ұстап берді. Үш шығарма шығарды. Оған да рахмет. Бүгін енді қуаныш мырза сөйлеу үшін жаралған екен. Жүргізуші көп ойланады ғой, анаған сөз беремін дейді. Өзі шектеліп қалатыр да. Ашыламай қатыр ана бір несімен. Сондықтан бүгін жүргізуші мен боламын, қайтып оралдым. Ал ондай болса бүгін тақырып бір ерекше бір тақырыпты қозғағымыз келіп отыр. Жылдам даму. Резкі бәріміз қалаймыз ғой, тез өсіп кетуді, бизнестерде жылдам дамуды қалаймыз, масштаб дейміз, ойбай, адам ретін тез табыс көп тапсақ дейміз. Вот жылдам дамудың плюс минус жайлы бүгін сөйлессек, сіздерге де қызық болады деген ойдамыз. Әмірлер, қарсы болмасаңыздар. Таймызда жылдам дамудың маманы ғой. Жылдам даму дегенде енді бұл қазір әлеуметтік желі асықтыратын сияқты бізді. Елдермен осы бір асығу, жылдам дамудың артында тұрған да нәрсе асығу шығар. Негізі мен жылдам дамуға қарсы адаммын деп ойлаймын қошымызда. Мен более тұрақтылықты жақсы көретін формат. Асықпай, жай-жай. Мысалы мен өзім бүйтіп соңғы жылдары жасап жатқан тренингтерімді қарасам да, 50 адам, 100 адам болды. Соған фокус қойып, асықпай жинай беру сол формат больше маған келетін сияқты. Ана маған Дархан мырза не сонда айтшы, сіз күшті кеңес бердіңіз ғой. Бір орында дамып жатыр да. Аланиша. Идеальный вариант, иә. Кайфовать етемін мен Аланиға қарапшы. Сөйтіп басында жаңағы кезінен Румидан тәжірибе алдыңыздар ғой сіздер енді. Отты ғой қатер. 2,5 жылда 10 ресторан ашқан кәсіпкер деп атыңызды жеке бренд сөйтіп шығарып кеттік қой кезінде. Қуанышпайдың. Рас қой болған әңгіме ғой. Аланиді көремін да, успокоить етемін жаңа. Тынышталып қалам. Осы асықпау керек дегенше. Есіме анау асығып кету керек деп кейде анау болады ғой анау жүгіріп кетесің ғой өзің біреулерді көріп аласың, біреудің несіне қарайсың да, сенде де басталады анау жарыс басталып кетеді. И сол моментте Аланиға қараймын да, Дархан мырзаны ойлаймын да, сразу басталады менде. Өйткені өте күшті бір орында да дамудың өте үлкен жақсы табыс табуға болады екен деген маған дәлелдеп берді да. Клиент дейміз ғой енді, клиентіміз ғой енді. Соны ашқа әдемі алып келіп жатырмын ғой енді. Клиенттер енді. Жоқ, бірақ күйеу балам алмай жатыр да, үнемі ғой бәрі. Ханымыз басқа, кішкене басқа жатындай. Қуаныш бір онда ғой, Дархан мырза сіздің қасыңызда, менің қасымда жүрмен сіздің анау риски масштабтарыңыз бәрін көрдік қой. Байқасаңыз уже Дархан мырзадан демей тыныш отырып қалды. Бізде қазір жай жайдан қуаныш мырза. Сіздің қасыңызда жүріп жай даму мүмкін емес та. Бұрын айтатын қуаныш мырзағашы, сіздің қасыңызға келіп жұмыс жасай қалып бер деймін да, бір жетістігіңе қуанатын уақыт болмай кетті ғой деймін да. Біреуіне жетеміз де келесі жүгіріп кете береміз. Бір ана не жоқ та. Үлкен сол үшін ол жағынан сіз айта аласыз деп ойлаймын қазір. Бұл үлкен қателіктен бір. Қазекенде Құдай айтады, пайғамбар күйеу баласын сыйлаған дегендей. Менде бұл мынандай болды, ана Жапонияға барған кезде компанияларды араладық қой. Мынандай да Ямамото компаниясы құрылғанына 150 жыл болған. Ямаха компаниясы құрылғанына 101 бәле жыл. Анау бір нәрсе, ол кісілер уже жоқ. Немересі, шөбересі жүргізіп жатыр да. Сол кезде маған андай ой келді, мә, мен сол институт ашқым келеді, бірақ институт андай болсыншы, бір 100 жыл тұрсыншы, бір үлкен ғимараты болсын, анау болсын. Но бірақ асықпай. Бұрын менде андай еді, ше, мынақта что-то ақша бар сияқты, что-то болмай қалды деген сияқты, там деп. Бірақ оны қойған сияқтымын қазір. Бұл енді алғашқы, алдыңғы екі жаңағы шығарылымда егер неге алатын болсақ, қорытындылайтын болсақ, бізге тез деген сөзге анықтама беру керек та. Бізде көп адам мынау тезбен асығуды шатастырады. То есть тез жасау ол өте қалай табиғи біздің талпынысымыз. Тез жасау деген нормально өзі. Тез кел, шынымен бізде тіпті
уақытлы мен тез екеуі бір синоним сөз сияқты да. Уақытлы жасау, тез жасау мен бірдей мысалы үшін. Бір манты жаңа барасың, әйеліңе айтасың, келді, прямо 45 минуттан дайын болады дейсің, барсаң, келдің тамақ кезде тез келді деп ойлайсың да. Бірақ айтады сол уақытта келді. Сен тура келгенсің, ол да келген деген сияқты әңгіме ғой. Асығу деген ол осы жерде проблемасы да, біз анау асығу мен тез жасауды шатастырамыз. Асығу тез деген не ол? Тез деген өзінің уақытысында, табиғи уақытысының ішінде бірінші талпыныстан нәтиже алу. Орысша айтқан кезде получить результат с первой попытки. Бұл тез. Ол одан артық тез, одан жылдам болмайды. Өзінің табиғи уақыты. Әйел адам 9 ай 10 күнде босанады, там манты 45 минутта піседі, плов там 3 сағатта піседі деген сияқты. Өзінің бір табиғи уақыты бар. Там өзінің су болса кебеді деген әңгіме ғой, өзінің несі бар. Әрқайсысының өзінің бір срогы бар. Вот асығу деген сол асығу шайтанның ісі дейді ғой, негізі қарасаң өте терең сөз де негізі. Асығу табиғи жылдамдықты озам деп тұрсың ғой, мысалы үшін, білмеймін, манты 45 минутта пісетін болса, сонда 25 минутқа пісірем дейсің де. Енді шеге болады да ол. То есть ол иә, сырты ұқсайды піскенге, бүтін қамыр тез піседі ғой. Бірақ ішінде бір шекелік болады да. То есть асығу мен тез жасау екеуі екі бөлек. Біреу болады ғой, мысалы үшін, асықпа десең, жай жасау деп ойлайды. Жоқ. Асықпаудың синонимі ол тез, асығудың синонимі жай. Неге? Өйткені асыққан адам ол железо бетонны қате жібереді. Енді асыққан шайтан істеген сөз содан шыққан ғой. И ол қателік жөндеймін дейді да, қайтадан басынан бастауға тура келеді. Мысалы үшін асығып үй соғады. Асығып деген сөз. Мысалы үшін апаловка, мысалы үшін білмеймін, 10 күн тұру керек болатын болса, оны 7 күн тұрсам дейді, ол барады жол жөнекей, жаңағы езіледі, үгітіледі, қайтадан бұзып қайтадан істейді, сонымен уже қайтадан не қылады да. Вот сондықтан бізде анау бір кім азекенде Жапонияда тұрып жатыр, көп адам Жапонияға барып бір таңғалып вау деп келе жатады ғой. Негізі ол жерде ешқандай таңғалатын нәрсе жоқ қой. Анау түрікше жақсы сөз бар, ақылдың жолы бір деген. Ничего сверхъестественного. Орыстар байқасаң, орыстар негізі, сен неге математикаға, физикаға жақын ғой, неше айтсаң бір, бір анандай бір, анандай бір эмоциясыздық болып көрінеді, бірақ таңғалмайды да. Мысалы үшін Артем айтасың ғой, таңғалмайды, өйткені ол андай да. Ол незін біледі, табиғатын біледі, сен өз маманы болғаннан кейін. Енді бүкіл орыс емес, жалпы көп адамдар айтсаң. А біз таңғаламыз, өйткені табиғатын білеміз да. Мысалы үшін жаңағы, вот, японистер үйінде қалай сапалы салат дейді. Ей, сапалы салат, ол жерде базовый сопромат бар, сопротивление материалов, сопроматты қарайды. Ненің құрылыстарын, жаңағы заттардың өзінің не орысша свойствосын соны қарайды. Болды, госын жаңа жаңа стандарт бар ғой. Стандарт бойынша соғады. Бітті, ол жерде таңғалатын ештеңе жоқ. Өткенде біз неге бардық қой? Неге? Бізде жерскін дон 6 дейді енді, бірақ қашта бір 6.5 ба, 6.7 ба болған сияқты болып көрінді. Енді мен ресми ақпарат ондай болмағанын айта алмаймыз да. Мен бірақ түріктер сұрайды 6.7 деп айтамын да. Бірақ солай болған сияқты. Сонда түріктер айтады, видеоны көрсетемін ғой, страшный видео бар ғой, түсіркейтінші. Айтам айтады да, қуаныш дейді, егер мына жерде Стамбулда болғанда дейді, Стамбул жоқ болатын еді, жартысы 70% жоқ болатын еді дейді. Неге? Өйткені шынымен де бар ғой, кәдімгі енді Қазақстанда сопроматтың жаңағы құрылыстың несі бетонның қасиеті бір бөлек, Түркияда бір бөлек емес қой, бірдей құрылыс қой, бірақ ол жерде қарамайды деп ұра салады. А біздікілер істейді да. Сондықтан да біз анау тез жасау ол өзінің уақытынан бірінші талпынысын нәтиже алуды. Вот өте маңызды бір апрельден деп ойлаймын да. Сол кезде қарасақ шынымен де бізде анау асығу ол тез емес. Асығу керісінше жай жасау да. Сондықтан анау жаңағы бір асықпашы сен как будто жай жасашы дегенсіз ғой. Негізі олай емес та, мысалы үшін маған Румиде шыққан кезде көп адам айттым, сол Рамиль Мухарияпов, Чокофудтың дүзі хозяин сол кезде, Асқар Байтасов кезде, Абы ресторан, көп ресторандарда айтты, қуаныш асығып жатсың, асығып жатсың, как будто мен көре алмай жатқан сияқты ощущение болатын айтқан кезде ше. А жеме жеме дегенде дұрыс болды, мен командам өсіп үлгермей қалды. Мә бір ресторан ашасың, бір 50 команда, не айтасың, не так Газдархан деп отыр, Алла не де, Алла не де қазір 5 повардан қиналып болады Алла не. А ол жақта сен бірген 50 адам, қайдан 50 адам керек, оның ішінде қанша повар дайын болу керек, оның ішінде обслуживающий персонал дайын болады, академия дайын болмай қалады да. Сонымен ашылын ашылдың, бірақ сен команда дайын емес, сол жерде сен хочешь не хочешь, финанс бойынша көп проблема болды да. Сондықтан да шынымен де менің ойымша асығу мен тез жасау екеуі екі бөлек нәрсе. Тез жасау деген сөз шынымен де өзінің байыбымен жасау. Мысалы үшін біреу адам 110 мың кетіп бара жатса да, неғ асығып барасың демейді ғой. Өйткені трассада 110. А вот 160 мың кетіп бара жатсаң гаи істейді. Қайға асығып барасың дейді. Қара, қатты разница жоқ, екеуі де бір орнын тұрған жоқсың ғой, бірақ мына байыбы сол да. Сондықтан мен ойлаймын, осы фундаменталды нәрсені шешіп алсақ, бізде осы мен бұдан жаңа мәкең айтпақшы, чемпионмын
Бұнда асығудан ше. Сонан кейін ауызым күлгеннен үріп ше тарайып сәйді. Нет хорошо, нет большого ума дейді ғой орысша. Асықпауды қалай түсіндірсек болады. Асықпаш деген ше мысалы. Асықпаш деген біз ауылда жақсы сөз бар. Асықпа тез болшы деген сөз. Асықпаш деген мен ойымша өзінің уақытын бөліп деген сөз ғой. Асықпа деген сөз жай деген мағынаны білдіремін деп негізі. Бізде сол бір қателік бар да. Асықпа. Біз енді негізі асықпа дегенде одан қайта тез жасаш десе, түсінбей қалатын негізі бір екеу бір сөз деп ойлаймын мен. Анау. Асықпа деген кезінде мен былай түсінемін де, қазір сіздің сөзіңізді қарап отырып. Зерттеп аш. Ақылдасып алшы бір қайта бір, мысалы деген сияқты. Байыммен жасаш. Иә, байыммен мысалы жасаш деген сөзге бөлек кішкене келеді екен да. Енді осы уақытқа дейін біз де неше түрлі нәрселерді көрдік қой. И менің ойланып отырмын, сіздердің сөздеріңізге қарап отырып, қай уақытта не үшін асықтым деген нәрсені. Ең бірінші нәрсе қорқыныштан асықтым. Мысалы мынандай да, кейде сен бизнес жасап отасың, келесі ай саған уже айлық төлеу керек, аренда төлеу керек, жаңағыдай, уже жетпей жатыр да. Вот сол кезде жарыс басталады ана жерде. Тез анық, әйтеуір аман тауып, бірдеңен сатасаң, ана бірдеңен жаңа өнімді қоса саласың, ана жерде несі дей саласың, андай ойланбаған, ақылдаспаған, зерттелмеген шешімдер қабылдай бастайсың да. И соның несінен, вот мен көбінесе менде осы нәрсе екен. Бір қорқыныштан туындаған нәрселер асықтырады екен мен, мысалы. Бірден үлгер алмайтындай бір андай жүгіресің да бірше. Как будто ертең өліп қалатындай бір, ертең уже басқа күн, енді Алла өмір берсең, біраз уақыт өмір сүресің мысалы, енді бір Алла ғана біледі ғой. Бірақ мендегі көбінесе іштегі нәрсе осы қорқынышымнан екен негізі. Бірақ соны қарасаңыз, анау қорқынышыңыз пайда болған себебін қарасаңыз, ол алдыңғы асыққаныңыздың нәтижесі да. Иә, иә. Цепной реакция. Ал сен қазір қорқып тұрсың, өйткені алдында сен асыққансың. Алдында асыққан, өйткені қазір оны алдында асыққансың. Біз анау бүгін бағанағы разбор келді да бір әйел кісі. Ақала техникасын көрсетті. Ақала техникасы қарыз құтылудың жолы ғой жаңағы. Енді мысал үшін андай ода бір 5 па 6 қарыз кредиті бар екен. Енді кредит пен рассрочкасы бар, жаңағы басқасы бар. Ең арзаны там 24 мың, 48 мың. 204 мың, 437 мың, 497 мың, сонда сонда қарасақ 2028 жылдың там майында ма бітеді екен. 2028 жылдың. Сосын отырып аққала техникасын көрсетіп бердім. Аққала техника деген жаңағы айттым да, 200 теңге артық енді кәсіпкер ғой енді сіз. 200 теңге сесең осы жылдың соңында бітеді екен. 4 жылда біту керек кезде осы жылдың соңында бітеді. Қара, 200 теңге артық жұмыс айтып тұрсың. Аққала техника деген сондай ғой. Өйткені хорошо, енді істейсің ғой, өзі бір қандай көп бір кішкентай кәдімгі кәсіпкер ғой, примерно бір өзінің семьясының расходы 400 мың деген. Мына қазіргі 530 мың деген 50 мың деген кредиті бар. Айтамыз, сәл дұрыс, сәл көмес, қат жұмыс өзі, сәл жұмыс өзі, қат емес, сәл жұмыс өзі, примерно 1,5 миллионға шығады оны. Қара, 400 мың деген қандай жұмсайды? 550 мыңнан атып 1,5 миллион болса, 1,100 мың ба ұстап қала алады да. Айтамын, енді қара. Келесі жылы сасаң, келесі жылдың соңында сенде 13 миллион деген қолыңда ақша болады. Сөйтті, 20 миллион теңге бір жерден ипотека шығып тұрды, 20 миллион теңге береді дейді, кредит шығып сияқты ғой. Айтамын, сен қазір аласың деген бе, асықпа. Келесі жылдың соңында сен 20 миллион теңге 12 миллион саласың, 20 миллион бересің, 33 миллион ғой, сен нормально үй аласың. Қара, келесі жылдың соңында. Сен келесі жыл негізі заң бойынша, қазір қағаз бойынша, сен кредиттің әлі 3-тен 1-ін төлеп бітуің керек еді негізі. Сөйтіп кетті. Қуаныш болды, енді просто Инстаграмда көресің ғой. Бір жылдың ішінде машинаны, үйді алғандарды көресің ғой, дейді. Айтамын, кім? Конкретно айтшы. Иә. Қанкерді айта алмаймын деп қойды. Жоқ, қанкерді айт, кім? Кім алды? Мен потому что көбісін білемін ғой енді. Қала алғанда білемін, несінде білемін деген сияқты ғой. Сондықтан да бізде осы шынымен ана бір қара, мынау адам, мынау кәсіпкер 41-де, қара. Түгі жоқ. Бір кіші машинасы бар, бір нәрсесі бар, сондай да 41 жылда жетпеген нәрсесін 1 жылда жеткізген ме? Жоқ, қара. Мен оған 41 жылда жетпеген нәрсесін примерно 41 айда жетуге мүмкіндік бердім. Мына схема бойынша. Бірақ соны 41 айда емес, соны 12 айда жеткізе келеді, қара. И так түгі жоғын. Ақ, айтып да әрекеті бар еді. 10 жыл ма кәсіп берген саған енді, бірақ көргенде бар, шетелде бар, басқа бар деген сияқты әңгіме ғой. Сондықтан да, мен ойлаймын, жаңа асығу Инстаграмнан көріп алады. Енді көп кісілерге Инстаграмдағы адамдар жаңағы бір не ғой, пасовыймен, жұлдыз пасовыймен ғой, бірақ танимыз ғой, жетісіп жүрген ешкім жоқ, бәрі пенде, бәрінің қиыншылығы бар, бәрінің жұмысы бар. Сондықтан Инстаграм портасы не қалады сияқты. Вот енді кішкене келіп отырмыз да, не үшін адам асығады? Өйткені жаңағы қорқыныш, біреу кешігіп қаламын деген маркетинг фомо деген маркетологтар қатты қолданады ғой. Кешігіп қалатын сезім көрсетеді ғой саған. Қағазынан алмай қалсаң, мына шектеуді қазір өткізіп алатын болса, мына ұсынысты оверт болды, одан кезде одан жете алмай қаласың деген сияқты. Вот адамдарда осы нәрсе ғой. Сіздер не істеріңіз сұрасыздар ма? Не үшін қай уақытта асыққан едіңіздер? Мысалы, не итермеледі?
акциялар ма? Акциялар. Жоқ, өзіңіз нәтижеге асықтыңыз ба? Жоқ, бір нәтижеге асықтыңыз ба? Мысалы, біз не үшін екен білмеймін, Стамбулға барамыз деп алдық та, тоқтамаймын мысалы, асығып есіңізде ма? Бір деген құрғағандай бастық қой мысалы. Бірақ жолда неше түрлі әдемі жерлер бар еді, кейін ана асықпай қарасаң, жаңағы Алтын Орданың астанасы болған жер бар екен, Астраханьның маңайында мысалы да. Одан кейін жаңағы Түркияның ішінде қандай әдемі жерлер бар. Ақыры үш күн Стамбул жаттық сол. Жаттық, иә. Қайтарда да бір апта Чечняда жаттық деп. Ақыры жаттық, иә. Соны айтамын да енді, не үшін осы сол сезім адам алып келеді, оның бір табиғатын түсінеді деген. Жоқ, табиғаты негізі базовый табиғаты. Кез келген әрекет, асығу деген, әрекет жасаған адам ғана асыққанын білеміз ғой, әрекет жасамаса асыққанын білмейміз ғой енді. Негізі әрекеттің базовый несі ол адреналин гормон. Адреналин. Біз жас кезде байқаймыз, адреналин көп бөлінеді. Ана қорқыныш болған кезде адреналин бөлінеді ше. Адреналин жас кезде ол қарнасын орта, Марон ағама айтып еді. Сен жас кезінде дейді қуаныш бол, 35 жасқа дейін дейді да, неге идеяңа сенбейші дейді. Өйткені сенде адреналин бар, гормондар қатты теуіп отыр, и сен қатты өзі адекватты ойлама өзің дейді да. И бүйтеді, сен үлкен кісілермен ақылдас дейді өзі, 55 жасқа кісілерге ақылдас дейді. Бірақ 55 жасында дейді да, жастармен ақылдасып, потом сен дұрыс энергиямен қалады дейді дейсің ба, сонда бір тепе-теңдік болады дейді ше. Анау шынымен де мен қазір қарап отырмын ғой, мен бұрын қабылдаған шешімім бар ғой, иә үйленуім бар, дұрыс қабылдаған шешімдерін қарасақ, сосын бір үй бастадық па, енді сол принципі, ладно, шетелге барған ба, уже өкінбейсің ғой енді, бірақ бүйтіп қарасаң енді онсыз да бір енді бір шет Америкаға, мысалы үшін Америкаға 10 рет барған екенмін да, 10 рет барды, 3 рет барды, қатты разы жоқ қой, мысалы екен бір рет бардыңыз, иә бір рет екеумізде плюс минус, может мен қатты арқа білетін шығармын, но и че, қарап отырсаңызшы, қарап отырмын ғой, 90% оқуларым мен дұрыс шешімдер сол болыпты оқыған, действительно шынымен әрбір оқу маған бір андай қате кеткен оқу болмаған да, қате кеткен деген болсам сабағым да, а бірақ 90% решением бар ғой, иә нөмірлік решениелер құдайға шүкір, бірақ жұмыста біртүрлі решениелер болды, қарасаң бар қазір, иә қалай қабылдағанмын дейсің ғой ана шешімдерді ше. Сондықтан да мен ойлаймын, табиғатында сол адреналин бар сияқты. Мен шын айтып жатырмын, бәрі басылмайды, адреналин полигон бар ғой, бірақ хабардар болу керек та, сен айтып жатқан нәрсең қатты бір ақылдан емес те ол енді. Эмоциямен ба? Мен қазір ойланып отырмын, менде мынандай нәрсе бар, бана асықпаймын деп бірінші орын ғой негізі әңгіме басында, бірақ мендегі бір нәрсе Тәкен өте көп тұтамын үстінде өзі моментте өзгере бер деген өте көп әрекет деген бір сценарий бар басында. Ол пайдалы пайдасыз формат жоқ, бірақ нәтижеге жету үшін бір нәрсені ұзақ мерзімге қоямын, бірақ өте көп әрекеттер істеймін мен. Мен сол идеяға сенемін басым менше, что көп әрекет нәтиже береді деген. Біреу жібермейді, біреу тиеді. Әрекет менен берекет алады дегенге сенім аласың ғой енді, конечно. Скорее всего сондай да болуы мүмкін, мысалы осы модель менде бар да, өзімде. Әлі құтыла алдым деп айта алмаймын. Әрекет көп әрекет нәтиже береді деген сияқты. Қазір кім дейсің? Мен ойлаймын жаңағыдай бір қорқыныш немесе бір нәрсе жаңағы фома болса, қорқыныш, иә fear of missing out па, мынау адреналин көп бөлінген кезде бізде защитный механизм жұмыс істейді и амигдала бөлігі жұмыс істейді екен да. Енді мына жақта префронтальный кора адвокат береді, алып жүріп отыр, бізде де бар амигдала деп отыр ғой. Жоқ, есіме түскені бір жерде оқығанмын, как раз амигдала жұмыс істеген кезде префронтал кортекс қоя бер дейді да. Ол жақта логика бар ғой, логика бар, ұзақ мерзім жоспарлау бар, ана жақта гиппокампты жоспарлау бар, бірақ амигдала жұмыс істеді ме ананың бәрі блокирован. Жоқ, бізде защита керек. Тебе кара ғой, иә? Иә, қазір маған защита керек. Маған резко бір нәрсе кеп қолуы мүмкін, жаңағы айлық келіп жатыр, менде де сондай ай сайын болады десең, айлық келіп жатыр. Сол кезде бірақ қарасаң, блин, 20 күн бар ғой, 20 күнде табамын ғой деп ойлайсың, а бірақ жаңағы моментте бүйткенсің, давай бір нәрсе істейік, бір нәрсе істейік деген сияқты, потому что амигдала жұмыс істеп жатыр. Сол моментте сіздің жаңағы успокоиться, жаңағы ПМР дедіңіз ба, все остановиться, сол кезде қосылатын еді, қайтып префронтальная кора қосылатын еді, жаңағы теменная кора қосылатын еді, бәрі қосылса, по моему қате жасамайтын сияқты. Күшті ғылыми түрін дәлелдеп бердің ғой, бірақ өмірден жаңағы қуаныш мұра жаңағы нені күшті айтты ғой, өзінің мысалынан ше,
не осы оққа дейін мына жерлер асықтым, мынандай шешімдерім болды. И мыналардың соның ішіндегі ең өзіме, менің ойымша, жаңа әсер еткен нәрселер пайдалы болған деген, вот айта аласыз ба сондай? Екеуіңіз анда не жақтарын айттыңыздар да? Менде өмір мысалдарыңыз бар ма мысалы? Мен мына жерде асықтым. Не ғой, тәжірибе жоқ қой. Әлі жетпей жатыр ғой. Әлі пока қолым бетометр. Ондай асығыстық алдыңғы жылы менде кітаппен болды. Қуанышымыз айтты, өлгенше айтты. Шығарма. Шығарма, мен алдымда 10,000 штук шығарамын дедім. Былай есептедім мен дана. Предзаказмен 2,000 штук өтіп кетті. Жаман үрленіп қалдым. Мә, ты че дедім? Предзаказмен. Любада білген ғой, иә. Енді айттым, 10,000 штук шығарамын дедім. 10,000 штук. Примерно екі айда сатып жүремін. Сосын нетем дедім да, и есептеп қойдым, уже ақшаны тауып, уже құртып тастадым. Ойша, ойша құртып тастадым. Қуаныш жақта шығарма десе, как будто ақшамды қызғалып тұрған сияқты ғой. Жоқ, ақша қызғалып тұр деп қойып отыр ғой. Қуаныш қойып отыр. 6 миллионды. И шығардым, о кәдімгідей ақша ұстап қалды. Шамамен 10 миллион теңге борық етіп жатты болды. А негізі соны ай сайын шығарып отырғанда ше, көбірек табыс алатын едім. И, наверное, уже басқаша маркетинг қолданар ма едім, басқаша асығыстық жоқ еді. Сондай асығыс болды. Давление болмайды, ең жақсы, ең жақсысы. Сату керек деген давление болмайды, ше? Өйткені 2-3 ай ақша жоқ. 10,000 кітап бар, сатылып отыр, күшті сатылып отыр, ақша жоқ бірақ та. Өйткені бәрін көріп саған деген сияқты. Сосын менде ана саяхатпен сондай болды, бір жылдары ойбай, срочно бәрін үлгеру керек, момент келіп тұр деп. Саяхат. Кешігіп отырып, кеше шығу керек. Кешігіп отырып, иә. И сол кезде де біраз өйткені ана финансовый нестабильность болып келгеннен кейін маған бірнеше ай керек болып қалды қайтып қалпыма келу үшін. И соңғы осы апта анау неден келе жатқанда Шымкенттен келе жаттым, мотоциклмен бардым. Қайтатын кезде көп адам жазды, Азеке қаласаш Тараздан, Алматыда боран болып жатыр, жаңбыр жауып жатыр деді. Я мен Шымкентте күн шақырып тұр, таңертең шығуым керек еді, бір кездесулер болып қалды, түсте шықтым. Таразға барам, Таразда екі кездесуім бар, кешкі 5 болды. Ана кісілер айтады, Азеке қаласаш дейді, ол кісілер күшті күтіп алайын деп тұр негізі. Жетіп алайыншы. Тамақ деген бәрі деген болды. Иә, бәрі деген болды. Жетіп алайыншы дедім да, өйткені таңертең тренировкам бар, сабағым бар, түнде жетіп аламын деген сияқты. Өлгенше асығып жеттім. Шүкір аман есен қалып ойлап отырмын. Мә, негізі риск өтетін деп ше. Жаңбыр жауып тұр. Иә, жаңбыр жауып тұр, боран болып жатыр. Түн болып кетті, көрінбейді. Енді кайф жоқ, шеңгел жоқ. Иә, жетуін жеттім ғой. 2 күн ауырып жаттым. Болды. Асықтым, бірақ 2 күн жоқ. А может Таразда қонғанда таңертең 5:00-де шығамын, обед Алматыда боламын, бүкіл түріктерім қайтып келеді. Бұл әдемілікпен дейсіз ғой, иә? Иә. Асықпай, мен айтамын ғой, жоспарсыз, жоспарлы демалмаған, жоспарсыз ақша шашады деймін да. Жоспарлы түрде демалмаған адам, жоспарсыз ақшаны жаман шашады, шығынданады ақшаны ше. Өйткені ана шынымен де бар, мен қазір сондай неғып алдым, мен былай ойладым кешегі ТТБ-ның несі ғой, жаңағы кешегінің тақырыбы ғой. Мен бар ғой, өйтіп қараймын да, егер олай болса бар ғой, бүйтемін, өткен Таразға барып келдім ғой, бәрі бүйтетінмін мен. Азында шығамын, түнде шығып кетемін, азында онда алтыда боламын, бүйтетінмін, қандай болды. Баратын едім, сағат төлемен түнде шығамын, алтын алтыда ұйықтайын, бір жағы 9-да тұрып, неге пациент звонокқа барады дедім, ұйқым қанбай үйтіп жүріп, ана арасында бір баня быт кездесті, не болды түсінбей кетеді дедім. Әйтеуір есімде, кешке қарай не болды, сөзім кешке қарай қайтадан беруге шығып кететін. В итоге не болды? А бұл жолы алдым, түн ұйықтадым, азында 5-те тұрдық, Азеке қаласында екен ғой, сөйлесетін. Все, оракен келді, спокойно асықпа. Я кешіктім. Ленинка барған жоқпын бірақ. Я кешіктім де. Все, асықпа, онда жеттім. Машинамды жуып алдым. 11-де бардым ауылға. Тап таза машина. Бәрі есімде араластық. Бұл жоспарлаған бүкіл адам кездестік. Кешке қарай кеттім деп тұр. Қойшы, қалдық. Азында тұрдық, алтыда спокойно шығып кеттік. Үлгеріп бүкіл жұмысымыз бітті де. Сондықтан да менің ойым жаңағы сияқты ғой. Бізде Марғанағадан қатты көбесе үйрендік қой. Марғанаған енді мәкен екеуміз енді қасында көп жүрдік қой кісінің. Марғұн ағадан үйренген нәрсем шынымен бар ғой, айтады Қуаныш дейді. Сен дейді, сен дұрыс емес пландайсың дейді өмірде. Неге десем, қара дейді, өмірде ең бірінші демалуды планда дейді. Демалысыңды планда дейді бірінші. Календар бос тұр ғой. Сен мына уақытқа демалуды пландайсың. Вот арасында жұмысты қоясың дейді. А мен қалай жатырмын? Сен дейді, наоборот істеп жатырсың да, сен жұмысты қоясың, арасында демалуды қоясың дейді. Сенің өзіңнің демалысыңа, той сөзіңе орысшасында пассата шимын принцип дейді. Сон қол тисе өзіңе жұмсайсың дейді, Қуаныш, қоғасың ба дейді, сен адамсың ғой, сен тимір жассың қазір дейді. Сен көп нәрсені үлгеруің керексің дейді, сен олай жоқ дейді. Сен бірінші демалысыңды қой, мен содан кейін барып ойланатын болдым бар ғой. Анау кім, сол бар, одан кейін бір кітап бар, «Одно дело» деген, оқып көрдіңіз? «Одно дело» деген кітап бар, мықты, сол «Одно дело»ның бір тірлік бітіру керек дейді моментте. И сол үшін мен баяғыда арман болатын дейсіз ба? Отпускқа бару деген.
Өйткені енді айлыққа жұмыс істейтін адамдарда болды, мамамды естігем, папамды естігем, отпускаға алдым деп, мен мына түсініксіз сөз, өйткені кәсіпкермін ғой. Мен мысалы үшін кетемін, екі күн Америкаға келесі аламын. Сондай ғой, бәрі дастоп деген қатты не жоқ та. Бірақ ол отпуск емес дейсіз ғой. Енді кайфы жоқ деген ғой, бардың не чего да, мысалы үшін кеше айтады да, Лига чемпионатының финалы бар екен деп ойлап қалғансың ғой. Визам жоқ екен есіме түсіп кетті да, Лондонда ма бір жерде отырдың ғой. Әйтпесе бар ғой, кетіп қалады деп шенгенім бар ғой мен. Максимально андай әйелдер бар да, которые бірген 6 ай, 3 ай бойы күткен ананыш ертең енді екеуміздің кайфы бір жыл жоспарлайды. Жоқсың ғой, екеуміздің кайфымыз бірдей бола ма? Оның кайфы мен кайфым бірдей болмайды да. Неге? Өйткені менде андай бір оңай бола салатын болды. Сөйттім де қазір мен өзімді осознанно шын мәнінде мына уақыт демаламын. Сөйтем де неге? А мен білесің бе қалай демалады? Потому что жұмыс істейсіз, жоспарсыз ғой. Запарын шығып кетеді. И бәрін тастайсың да, кетіп қаласың. Ол ертеңгі беріп қойған сөзің бар, келісіп қойған нәрсең бар, жайында қалады. Кім өтірші қуаныш өтірші, бірақ қуаныш өтірші емес, бір қуаныштың күші жоқ. Потому что жоспарламаған да. Сондықтан қазір мен андай істеп қойдым да, мынау уақытта барамын, мысалы үшін. Болды, оған дейін бірақ өліп тұр жұмыс істеймін. Бірақ еще күндізді бастап қойдым болдым. Все, жеттенген жұмыс кездесу қоймаймын болды. Ұйықтаймын мен барып. Одан қайтып мен көрдім да, кешке қарай тәтті бір кездесу сияқты болады. Нифига, өткенде алдындағы ТТБ-ның несі ғой, әңгімесі ғой. Сондықтан маған марғұлаған үлкен сабақ сол қуаныш. Бірінші демалысын жоспарла деген. Содан кейін жеңіл болып қалдым бар емес. Күшті нәрсе екен. Жаңағы анау сол марғұлаған айтқан екен есіңізде ма? Біз уже билеттерді алдын ала алып қою деген модель шықты да мысалы. Алып қоясың, соған сәйкес сен жұмыс жасайсың. Ойлашы, сен бір саяхат күтіп тұр, и сен қалай жұмыс жасайсың да? А наоборот емес, мысалы жұмыс істеп арасатығы жіберу емес та. И одан кейінгісі мысалы жаңа Артемның да анау айтқан нәрсесі. Үш ай сайын шетелге шығып тұрыңдар деді ғой. Мысалы ол да қатты әсер етті да. Мүмкін сен шетелге шыққан кезде біраз уақыт болсын миыңды сыртынан қарай аласың. Сәмет, шетелден қымбат деген сөз емес. Иә. Анау бүйтіп енді міндетті түрде анау емес, любой даже қасындағы Ташкентке барып келші мысалы, мүлдем басқаша атмосфераны аласың. Қасында тұрған Қытайға барып келе мысалы да, мүлдем басқаша. Ой, маған сізге оқытады жақын бізге. Маған жаман алып тастады. Аптасына бір рет барасың біраз емес деген. Сол сияқты вот сенің осындай нәрселер істеген кезінде и сен соны білетін кезде сен қатты жұмыс жасайсың да, соған сәйкес. Өте күшті нәрсе, мықты инсайттардың бірі. И марғұланаға да сонда жаңағы мен жоспарлап қоямын дейді. И командам біледі дейді, мысалы мен бір аптаға ма телефонды өшіріп тастап кетіп қаламын дейді. И олар біледі уже басында ренжитін, мен сіз жаңа сізді таппадық, өйттік бүйттік деп, кейін үйреніп алды дейді команда. Тұр ғой, календар тұр ғой. Қарайды да командасыз. Менің немде көбінде несі қолданбайды негізі бар ғой, неде. Календарда бар, айфонда ше. Менде мысалы үшін көмекшімде бар, Ақмар жақамда бар болды. Мен календарым көреді, мен не қойып тұрамын, мен өзімнің немен істеп қойсам, аккаунтыма істесем, бұл көрініп тұрады оларға. Мен қай жақта не іздеп жүрген белгілі білесіз ба? Ешқандай сұрақ қажет жоқ ше. Көбінде элементарный нәрсені соны білмейді да негізі. Марғұланаға календарды маньяк ғой, көп неше түрлі сұрап аламын, не болып жатыр екен, ол жерме екен, ұшып тұр, қиырға істейді ол дейді ше. Өзі алдында келсе аккаунтты деп ше, мама деген деп ше. Анау не ғой, өйткені шынымен де өзінің несін жоспар істейді да, и қараңыз. Жоспарлы түрде демалған адам деген қараңыз. Мысалы үшін сен, во-первых, 3-4 ай, 3 ай бұрын алатын болсаң, біріншіден билет аласың. Ол қатты шығын болмайды, қазір не бар ғой, Каспийден аласың рассрочка. Шай, төлеп бітесің, сол вообще егесарсың болды. Барғанша төлеп тастайсың. Барғанша төлеп тастайсың. Енді бизнес қасқа арзан болды, эконом басқа болды. Вообще 300 арзан шығар, арзан шығар, бизнес қасқа тоже егесі арзан болып қалады енші. Алдын ала істейтін болсаң. Біріншіден, ол үш андай ғой, кейбір адамдар бар ғой, сөйтіп көп жаңағы сөзден қателеседі ол адамдар. Байларды бүйтіп төлейді көп адам бар ғой. Ақшаның бетіне қарамай ала беретін еді. Бай емес, ақымақ қой ғой. Қожанасырдың қожанасының етегін тыңдап алған ғой, қожанасының етегін дейді ғой, қарын табақ деп аузым аяғып тұрады мүлдем сондай ғой. Как будто баядан бір ақымақ бір лох сияқты болып тұрады да. Негізінде мен білетін байлардың есептері бар ғой, иә четкий ғой. Құрсын Форбстағы адамнан бастап талай адам араласамыз ғой, бір адамды көрген жоқпын ғой, ана қарамашы деп нормальный чет кәдімгідей сөйлесіп ана не қылсаң, бір видео бар, мүмкін болса қоя алмаған, Трамптың бүйтіп ақша жіберіп беретін бір видеосы бар да, Трамп деген миллиардер ғой. Ешқандай ондай адам жоқ та, бізде сондай қалып кеткен да. Негізі анау алдын ала жоспарласақ ішімен бәрі арзан. Там гостиницаң да арзан, билетің де арзан. Мысалы үшін сен зерттеп те үлгересің. Біз анадай мен анадай өтетін бұрын ет азында ұшып кетуді өлтіретін. Сонымен қазір қарасам, сол саяхат үш жүз арзан ғой. Тура сол сапа. Енді анау мысалы үшін үстіндегі 2 миллион 3 миллион теңге зачем? Кімге бересің? Ол действительно ақымақтығының налогы ғой негізі ше. Ол бірақ сол 2 миллион табу үшін сен неқта примерно бір 20 клиентке сатуың керексің да. Ол 2 миллион аспаннан келіп жатқан жоқ қой негізі. Асығыс. Мен былай ойлайтын да, ұрмен жүрген бір клиенттен біз ол кезде жаным деген 1000 теңге пайда көретінбіз. Біз 2 мың теңге сол бірген 2 миллион несі үшін 2 мың клиентке ма сату көресің ғой, түсінің ба?
200 миллионға сатып көрсең, сен анау 2 миллион сатып табушыш. Сіз қарасаң, сен ойланып қаласың, ана бұл ана емес. Біздікілер үнемдеуде бір не деп ойлайды, сарандықты ойлайды ғой. Үнемдеу деген бұл керек нәрсеге керек суманы жіберу. Керек сумаға артық суманы жібермей басқандаш. Сарып етпей ғой үнемдеу деген ше. Ал сарандық деген керек жерге керек суманы жұмсамау да. А сен алдын ала аласың, бұл наоборот не заң, бастайтын бірін бірді ғой, жаңағы Сырымбек мұрза айтады ғой көбісі, үнемдеу көбісі өзің түсінбей алады, үнемдеу десең, керек нәрседен бас тарту деп ойлайды. Керек нәрседен бас тарту ол сараңдық, ол үнемдеу емес ол. Поэтому жаңағы мәкеңе несінен шынымен бар ғой, вообще ана бар ғой, мен Марғұн ағаны бүйтіп тұрған ғой, мәкең естіген шығар, Марғұн аға, сіздің өміріңіз осы, вообще ішіңіз піспей ма деген ғой. Орыс сөйлейді ғой кісі енді, Марғұн аға, вам не скучно деген білесің ба? Негізі потом уже бәрін сізді запланированы ғой десем, қуаныш не еді? Наоборот, өмір мықты болады. Қарасам, действительно бар ғой, білесің ба не болады? Қазір жоспар ғой, иә. Мысалы қараңыз, элементарно, кеше астанаға барып келдім, қараңыз. Мысалы азында тұрып кәсіпкерлігімді завтра іштім. Екі адамды қабылдадым, жеке жұмыс істедік. Сөйтіп астанаға бардым. Астанада мерекелерді полностью не қылдым. Иә, неге? Қайтадан ұшып келдім, кешке қарай бала шағам қайтып сөйлестім, мысалы үшін. Қара, бір грамм асығыс болдық, неге білесің, потому что бәрі уақытылы жазылған. Ал бәрі мынау екен ғой менде баса жұмысым бар баса анаған кезі мынамен кездесу керек дейді да бітті тревога азакеммен сөйлесіп отырсам менде уайым тұрады ғой түсінің ба ана мына жақта сөйлесе алмайсың мәкеңмен кездессем бар ғой бір асығып көп телефон шығ түк бітіп жатқан жоқ негізі ше құр әйтеуір бір ғой иә құр әбігерлік ана ибд дейді ғой имитация бұрын деятельности вообще бесполезнотілік сондықтан Марғұн ағаны енді түсіндім мәкең енді ішінде мен 20 жас ровно 20 жас жүрген Марғұн аға ішінде 20 жас разница деген бәда мәселен бір еді бір төрт артық неғып ғой деген бар ғой ауылда ше бірақ бір жыл артық тоздырыппын деп артық тоздырыппын сол сияқты Марғұн ағаң бізден қанша не қылған еді сондықтан да ішімен де кейбір кезде білмеймін қазір өзі қартайып жатқаннан кейін ба бағада сіз айтса шалдардың әңгімесі болып ұнамайды деп қой қазір наоборот ондай болған жоқ болса да 35-тен асқан екен сондай болады ғой кеше келіп қалдысың ғой өткенде роза орынбаеваны көрдің ба роза орынбаев әпкеміз деп айтып отырмын да жайлап қарасам 66 екен ол кісі абсолютно таксы әпкеміз десең мен қанша адам ұрсың ол кезде анау өз негізі қазір құдайға шүкір ана көзі ашық оқып жатқан жігіттер уже жас та келді ғой негізі біз сияқты обязательно бір 35-ке 38-ге келіп ақылдылықтан гөрі бізге қарағанда ақылдырақ қой көбісі әке қалай ойлайсыз оны анау қайрат жолдыбай ағамыз бір рет күшті нәрсе айтып еді кездесіп отқан кезде адам бәрібірден 30 жастан асқаннан кейін уже 35-ке келген кезден бастап сенде уже басқаша қанша қаласаң да қаламасаң да түсінбейтін нәрселерің бар дейді да жаста керек дейді бәрібірден сол жасқа келген кезде сен уже бір даналық пайда бола бастайды ойларың өзгере бастайды уже бағанағы сияқты асықпау емес әр сәттен бір барған сайын бір ләззат алуды сондай үйрене бастайсың дейді да мысалы мен шынымен соны сезе бастадым 30-дан кейін уже вроде бұрын жаңағыдай кайф сондай еді любой уақытта түнде шығып кете салу деген бір өзінесі бар қазір мүлдем ғой наоборот біреу түнде шақырса ашуың келеді даже не істегің келмейді мысалы да бәрін жауып тастап өшіріп тастайсың кеше криштиану роналдудың несін көріп отырмын видеосын айтып отырмын маған дейді түнде сағат 9-дан кейін ешкім звондамайды дейді егер звондайтын болса ол уже біледі уже мен дейді менен қатты не болатынын дейді да ендіше сондықтан 9-дан кейін ешкім звондамайды маған дейді өйткені ол менің уақытым дейді ол кезден бастап мен ұйқыға дайындаламын мен не істеймін ол ең маңызды ұйқылардың бірі деп өткендегі тақырыпты айтып жатыр да тура сол сияқты ғой біздің өмірімізде да жаңағыдай артық нәрселердің бәрін алып тастаған кезде өмірің вроде бұрынғыдай көп нәрсе істеп жатқан жоқпыз бірақ сапасы өзгеріп кетті да өмірдің ше ал ең қызығы осы жерде екен да біздің бұрын үлгереміз деп асып жүгіріп жүре береміз бірақ әрқайсысының дәмін сезіп үлгере алмаймыз да қазір барған сайын артық нәрсенің бәрін алып тастадық бірақ дәмін сезуді үйрендік та бұрынғыдай көп емес выбырымыз аз и сондықтан өте қатты келісемін күшті нәрселердің бірі азекең енді кешіріңіз қойшы азекеңді бір енді жоспар жазғыш осы кісі ғой енді біздегі енді тыңдап қояйық дейді да менде мынау жаңағы құда пайғамбар күйеу баласын сыйлаған деген сіз айтқан демалу мәселесінде менде солай жоспарланған ше менде мысалы обязательно жаңағы үш рет таңертең жетіде тренировка барамын ғой сол среда күні менде баня күні то есть тренировканы жасаймын арқам мен трицепс содан кейін жарты сағат бөліп қоямын крем парилкасына ана немді алып аламын суын төгемін әдейілеп ішін дайындап қоямын ше ана ешкім жоқ ол кезде әдетте ішін дайындап қоямын сөйтіп демалып андай емес анау мә баняға бару керек еді дегенге дейін әр сәрсенбі сондай сосын менің келіншегіме қатысты екі рет свидание бар суббота күні таңертең обязательно пикникке баруым керек бұны келіншегіме қарындасым и мен андай
анан эки болмай туруп, анда бир ситуация кол, сен мага мен бермейсиң дегизбей туруп жасап тастау. Мисалы, я бир күнү жай чайшамбыз ба деген сыяктуу нерселер иштеп деген сыяктуу. Сосын спортко катышты да сондай. Менде демалыстар жоспарланган экен. Айына бир жалгыз өзүм андай нетем мен, демалам. Өзүм ресторанга барам, соткасыз, жалгыз өзүм деген өзүм менен өзүм. Андай ресторанга барам, киного барам, бир түрлүү болот экен. Бир күн досум чакырып алган, сын айтат да, я азыр жигит менен киного келген бир түрлүү экен дейт. Сол сыяктуу. Сондай-сондай демалуу менде жоспарланган экен. Мен жоспарланган. Бирок Таразда демалуу жоспарланбаган. Таразда барып кайтам деген жоспар болгон го. Сосын Фред келем. Бул анан эмне деди туура сондай болду. Биз анан марафончу көрдүк го, я. 6 километр сайын сен анан келишиң керек. 6 километр сайын суун ичүүң керек. Шүлдемесең де карнашасың. Шүлдемей туруп. Вот сиз шүлдеп калдыңыз ба? Уже битти. Уже жаңагы молочная кислота бөлүндү. Уже сиз примерно 10 мүнөттөн аяк сарылып калат. Оган дийин мына ушу асказаныңдан 15 мүнөттө барып үлгөрүү керек аякка. Сол үчүн шаршамай туруп демалуу прям бар экен. Бул жерде мага катты көмөккөн нерсе, опять же, Марғон агабыз, Марғон ага өлбөй дейди. Хит болду го. Марғон ага мага көп хорошо Марғон ага тири кезин түшүнүп атам, бир көрүп калса артынан ээлетимиз, Марғон ага мага кеңеш кеширим сен деп. Маган эң катты көмөккөн мекен кезде мазакең айтып аткан нерсенин бери, бул негизи андай эреже. Орусча мына принципи дейди го, правила дейди го. Марғон ага менен такой правила деген түшүнбөйтүн мен, эмне деген правила бул? Любой жерде сондай правиласы бар го. Шынымен да бар. Мысалы үчүн казыр неге байланысты? Анага байланысты биз мекенге отуруп коюп жанагы алеңге саякат чыгарабыз деген әңгіме болгон. Сонун программа бастап кетсең ушул бурун э. Мындай да болду. Алтыдан кийин жүрмө. Канча жол идеальный болсо да, мотоцикл эмеспи? Көчөгө чыкпа. Жок, мотоцикл эмеспи, вот все, чыкпа болду. Канча жол идеальный болсо да, аба ырайы мощный, табигат адем болсо да бар го. Өйткени ол жерде кадаласың келсин или жамбыр кадаласын или и андай го бир болмойду мисалы үчүн көтөрмөсү деген бир неудачный поворот бүттү бүкүл саякаттын бышын чыгарат да и бул жерде алдын ала не кылуу керек да мисалы үчүн жанагыдай сыяктуу го мисалы үчүн жанагы сенде правила болотун болсо бул набирать этип үлгөрмөйт да аны негатив набирать этип үлгөрмөйдү там болсо команда мисалы үчүн келип азында аптасы айына бир ирет команданы завтрашетин болсо бул 16 жасоого повод жок да итак шыха түсөр деген әңгімелерчи обязательно бір вулкан болып қайнағандай емес та шынымен сол кезде маған қатты неғылған нәрсе не правила біз қазір не қылып отырмыз OPDC деген шығардық біз обзор план ду чек как сондай бір кітап бар жазамын OPDC ол андай қарайсың хронометраж болады сосын жоспарлайсың келесі жоспарды сосын барып жасайсың планға жоспарын орнатасың и көресің салыстырып көресің қай жерінде қате мынау қара бізде правила андай да қателік болса біз адам кінәлейміз өйткені біз былай ойлаймыз проблема адамда қысқа төленегім дұрыс емес әйелім анау күйеуім мынандай қарындасым водительімді кінәлайды кейбір кісілер бағана өткен айтқан көмекшім болмаған дұрыс емес айтқан сен көмекшім кінәлайды дегенмін ғой кейбір адамдар болады ондай бірақ негізі кімдер жапондықтар системада кінәлейді кайдзен ше а бірақ менде все таки система демекші жоспарда шығар өйткені жоспар болмаса система болмайды да мен соны ауыстырдым ше жоспарда проблема бар жоспарың жоқ болса бұл осы да проблема сенің анамда емес менде емес анада кеше мысалы үшін біз не тренингте отырдық та біздің думан кетіп қалыпты жоқ бірақ не істемей тұр апл деп істемей жоқ думан жоқ енді өйткені бұл тренинг бізде бірінші рет болып тұр да мен келе жатамын думан құдай жаным сол мынау уақыт мынау уақытта отыр осы жерде ақыр заман болмаған шығар енді бірақ басқа не болса отыр осы жерде болды келесі жолы жазылады мысалы үшін менде андай лак болды ғой немді менің америкада сумкамды ше сол кезде білесің алып шыққан нәрсе не білекен мені алып шыққан белімде қалтамда портмоне жүрген ғой мен портмоне почему то қалтама салған и паспорт почему то рюкзакқа кеткен ғой негізі паспортым мен болмаса менде проблема жоқ кетті ішінен бір 9 миллион заты кетті ішінде ше ақша мақша наушник кетті ол ладно ол не емес ең қатты күйдіргенсе маған паспорт болды мен неге ұшып келу керек еді европаға шенген жоқ қой кетті ғой ең қатты қинаған сол болды да сол не алып шыққан ел емес па удостоверение бізде қазақша ғой орысша не қылмайды и каспи банктың несі ғой банк несі карточкасы астына көрсесің мынау деп мынау деп түйіп өйтіп шығып кеттім да бір рет неге жетіп алдым вашингтонға содан кейін мынандай правила шықты мен істедім демеші белме неге бар алдық қой екеуміз иә не сатып алдым белгі тағатын шада базарда болып жатыр не деп ше барсетка ма белгі тағатын иә потом барсетка болса жаман ұмытып кетесің сөйтемін да екі қалтасы бар мына қалтасы бар бұл жақта паспорт портмоне тұрады болды мына жақта қалғанда телефон мелефон жүреді мен егер сумкамды паспорт неде қалады рюкзак алып жүрмеймін болды мен мәкең өткен әкеліп берді алар сосын шығады жеңіл рюкзак алып берді өйткені қарасам рюкзактарды машинаға қалдырып кеткен себебім негізі қалдырмаймын ғой ауыр болған үшін ғой түсінің ғой мен завтра күшеге барамын ғой егер жеңіл болса алып келе салатын едім оны бар емес ше сөйтіп енді андай
Мен ақыры жүрем, бір қаладан бір қалаға барам ғой. Болды, белімді анасын қымадылам. Паспорт өшеді. Құрсын, ұрлап кетті де, мен шең кетпейді, түсінбе? Чемандан кетіп қалар, бірақ документің өзінде, ақшаң өзінде, бүкіл нәрсенің өзінде де. Мен де жүрсе кетіп қалды ладан енші. Осыны правиларды мен көп қарам қазір. Саяхатқа байланысты правиларын істеп қойдым. Кеше тоқан екен, жоқ атасып кеттік. Там бизнеске байланысты, вебинарға байланысты. Сондықтан да мен не ғой? Қате болса адамда емес. Жоспарда. Система, иә? Система. Системада дейді, бірақ система болса жоспар керек қой. Сосын мен жоспарда кішкентай отырмын. Жоспарда қате. Бұрынғыдай. Кішкентай кезімде мен семьяда үлкен болдым. Бәрі інілерім, қарындастарым, жаңағы туысқандарым бәрі менен кішкентай болды жаңағы мен. Өзім қателік жіберіп қойсам, біреу кінәлай беретін да. Сондай едім. Мінезім бар еді сондай. Сен кінәлісің, айтпадың. Сен андайсың деген нәрсе. Кейін-кейін түсіне бастайсың. Мәселе ол сенің сенде ғой негізі. Ал бірақ әлі біраз адамдар бар да, кейде байқайсың, басқалар кінәлай берер. Әлі сол вроде жас үлкен кісі, бірақ әлі сол нәрседен да. И мысалы мен бір қателікті мүмкіндігінше фиксировать етуді үйреніп алдым. Мысалы, маңызы ғой. Мысалы, қате кетті ме? Ол бұл екінші рет қайталанбас үшін не істеу керек осы? Ол соған жауапты адамды қойым керек еді мен мысалы. Ол кішігірім анализ жасайсың ба ғана сіз OPDC дедіңіз және бойынша. Осы өте маңызды нәрселердің бірі. Қате жібердің ба? Просто қабылда, ешкім кінәлі де емес біріншісінен несімен. Просто жазып алып, екі келесі жол сол қайталанбас үшін не істейміз. Ал мысалы мен кеше саяхатқа шыққан кезде өзің анау жоспарлап үйренгеннен кейін жоспарламайтын адамдарға жаным шығады. Менде барлығы интернет, алдын ала деген уже роумингі бәрі ана тізім бар да. Даже қандай киім алу керек, не істеу керек, шлёпанцасы, сүлгі деген сияқты тізім тұрады. Сол тізім бойынша даже бірінші үлгермей жатсам, әйеліме жіберіп қоямын, ол дайындап қояды. Кейінге өзім тағы бір тексеріп аламын, мынау бойынша чек-лист сияқты ғой, да. Барлығы бар. И тура сен екінші адамды көресің, жаңағыдай кешігіп, сумкасын ұмытып, жаңағы не істеткізіп, бәле өте қиын екен, сен анаған үйреніп алған екенші. И қорытынды, пример, мынаған алып айта аламыз ба? Асығу ол дұрыс жоспардың болмауынан. Жоспарсыздықтан ғой, жоспарсыздықтан келеді негізі. Егер сенде ол болса, бағанақ сияқты. Маған өте ұнады негіз. Қалай жоспарлап қоятындарын, жаңа демалысын аптасына бір болмауы. Мысалы адамнан да ғой, бізді күні бойы кейде шаршап энергияңды басқара алмағандықтан уже кешке жақын қарай уже ашулан шақ бола бастайсың да. Өйткені бағана сияқты қажетті уақытында өзің несін алмады ол. Тура сол сияқты, иә, қарым қатынаста, семьяда болсын, бала шағамен болсын, сенің мысалы даже қызметкерлерің болсын, мамандардың осы нәрсенің ғой, яғни дұрыс жоспарланбағанның мысалы. Өте күшті нәрсе, әдемі айтасыз. Алла тағаланың хасиб деген аты бар. Қандай белгі ол? Есептеуші ма? Күйеу балам өзі алып шығады. Тағы бірдің реше группаласыңдай бермейді өзіңізші. Екеуміз группалас білесіздер ғой, саясаттанушымыз білмейтінбіз, біліп қойды. Поддержка берсең. Жаман кетіп отырмын. Хасиппен алады деген айтты. Ішінде білетін едім. Жоқ, ана неде сол алла тағаланың сипаттарының бірі есептеуші да. Шынымен есеп дегенде андай ғой, мынаны түсіну керек та, сен бірінші жоспарың фантастический өтірік болады, ол заңдылық. Тоқыма да, бірінші бізді көп адамдар алғашқы жоспардан, қателіктен қорқып. Не істейді ол? Жоспар жасамай болды. Анда қарыз адам жаңаса, қара жоқ болса, телефон алмай қалған сияқты ғой. Ол қате болатынын біледі. Ол табиғатында қате бар ғой, нормально. Ешкім ақылдаспасаң. Ол естественно, бірақ осы қатенің арқасында сен келесі жоспар жөндейсің болды. Ашық қоймын, мен бүйтіп қоймын, жоспар деген не бар менде, файл бар, дейді заметкеде. Жазып қоямын, саяхат, выступление, Таразға мен екі рет үш рет болды, байқаймын, Таразға уже маған не керек та, бас істеу керек. Потом шығарамын, ана гостиницам уже қымбат, қымбат қандай қымбат та. Қасым адамдар бар ғой. Кәдімгідей 200 мың кетіп қалды. Командамен жүрсіз ғой. Иә, 200 мың кетіп қалды, жөлейсің да, 200 мың шіле емес пе құрсын, Таразға енді рискалды емес қой. Осы ойлансаң, келесі қарап басқа гостиница айтып қойсаң, потому что маған енді бір баяғыдағыдай бір негері жоқ та, спокойно келдің кеттің деген сияқты ғой. Квартира болмайды дейсіз ғой. Квартира тұра келмейді енді квартира. Енді біреуінің үйіне барсаң да ыңғайсыз ғой енді. Ойлансаң мынандай екен. Сосын бір анай неде бар, мә өткенде бір мен потолок мынандай көрдім ба? Бір кісі, точнее бір қыз, Маргарита деген, мә бір екен. Мына біз рилс көреміз ғой, сіздер ондай бар ма рилсті? Әдемі жүргізсің, сахарин деп қойып қойсын болды. Иә. Ондай емес бір екен, онда папка бар. Стамбул бір папка. Швейцария бір папка, Доха, Қатар, Бразилия, Сингапур. Ашады ғой, бұл ашады. Дайын нелер тұрған адам білесің ба? Ана дайын қай жерге барған, қандай не көрген бар ғой. Қандай ресторан, естіп қойды бір ресторан. Жасық қойып отыр екен. Ана папкада бәрі бар. Ана білесің мынаны түсіну керек та, біздің миымыздың жасағысы келмейтін, ақыры миымыз деген не қалды мысалы, энергия зататын тіл білесің екен бе? Шешім қабылдау. Ең қиын нәрсе. Сен итак өшіп тұрсың.
шешім қабылдаусын бар ғой, бітті, мен деген жұртақ болады. Одан айтып, ең оңай, ең тупой, обычно ол екеуі бір сөз, оңай мен тупой, сол шешімді қабылдай салады, болды, істемей қойым деген, например, ше. Ал сен ол шешім, бір жақсы жоспарын жақсы шығар, қабылдап болған шешімді айттың, сіз әлі пока қолданған жоспар, айта беремін. Шешім, алдын ала қабылданған, жоспар алдын ала қабылданған шешім, все, сен ойланбайсың да, күшім санбайды, миғам ау жеңілбесін бе? Анау, жалқы адамдар болды ғой, сен жаңа шешім қабылдағаннан гөрі, қабылдап болған шешімді орындай салған оңай. Қара көңіш, шаршаған кезде бар ғой, жоспарын жүру оңай білесіз бе? Жаңа бұдыр болғанға қарағанда. Потому что анау шешім, екі вариант бар, или мынамен жүру, или өз шешімі табылды, мынамен жүре салады. Сондықтан да менің шынымен де бір ойым, бұл обычно өмірге байланысты, кейін бизнес туралы көбірек айтамын да, бірақ өмірге байланысты да, шынымен көп нәрсе мынау жоспардың, андай қара, бірінші жоспар өтірік болады, бұл факт. Екінші жоспарды орындамайсың, бұл нормально. Уақыт керек та, енді өтірік жоспарды орындамайсың ғой. Орындамасаң да өзі қателік қойған ойлайсың, не үшін орындаған жоқпын деген сияқты, бұл алдын ала не болған жоқпын деп. Кейін жаңағы осы неге қатты түгілмесе, марғұнағына несі саяхат иә, не деген чекліс жібереді ғой адам. Бүкіл чеклистер, тамақ, анау, міне бәрі расчет. Жүйелі болу енді тоже бір формат сияқты ғой шыда. Мысалы мен кайдзен, мен өміріме қиын, өзіме қатысты айтатын болсам, мысалы мен ондай нәрсеге даже уақыт құртпайтын да болдым. Таке, ол сөзді мен екі есе қатты сөзбен, екі есе болу керек мынау кісіге айтқанмен. Андай әңгіме айтатынмын, марғұнаға өзінің ыңғайлы бір формат тауып алған. Елдің бәріне пиха деп жатыр дегенде, во-первых, бидін айтқанмын. Екінші елдің бәріне жайғанмын. Сөйтсем өтірген проблемамен деген ол. Жоқ, түсінемін енді. Мен өзімді айтайын өз нәрсем. Мысалы, маған ондай нәрсеге вообще уақыт құртпайтын болдым. Мен ең жасайтын форматын Болатбектен алдым. Таңғы уақытта 15 минут күнделікке жазамын болды. Бүкіл эмоцияны. Кездесуімді, эмоцияны. Соңғы бір 6 айда қарай вообще асығу өмірімдегі нәрселердің бәрі и ашулану азайып кетті. Жоқ, неше мәке қараңыз. Біреу кездесін қазір айтатын мысалы, аз екен шай ішіп қалдық, келісіп та хабарласып дейді. Қара. Маңызды кездесу. Қалай болды сізде? Қалай? Қалай келісіп хабарласып дейді ғой. Қалай болды? Жоқ, бүгін таңда. Жоқ, бүгін таңда үйден шығып бара жатамын. Жоқ, кездестен соң мысалы, жолда кездесіп қалдыңыз. Келісіп хабарласып деп. Қалай болды сонда? Түсінбей қалдым. Қалай түсіндің? Сіз әрекетің не істейсің дейді ары қарай. Просто әбеттеге кездесіп қалдым, келісіп та кездесіп деп көріп қалдыңыз аз екен. Айтатын темаң бар, қызық. Білмеймін, ондай нәрселерді ойламадым. Не нәрсе екенін түсінбедім, бірақ общий болып кетеді. Жоспарлайсың ба? Енгізіп қоясың ба кездесуді? Мен жақындағанда хабарласу форматы шығар. Жақын. Абай просто есте сақтауға тырысасың ғой, не? Ол кездесуді. Сол келесі азанғайдың сол азанғайдың есін сақтайсың. Мен айтсам ба? Иә. Жоқ, мысалы Азекең екеуміз кездесейік деп шештіңдер. Шештіңдер де келесі аптада деді, бірақша. Сен миыңда сақтайсың ба соны кездесуді? Скорее всего, сондай шығар енді. Ондай формат болатын болса. Жоқ, ол любой вариант қой. Мен бітем қазір. Болады ғой, айтам. Азек, давай деймін. Сен конкретно ма сөзің? Иә. Давай екеуміз ашамыз календарь. Иә. Жазамыз, түсің ба? Мен қарайым, примерно уақытта менде мысалы, мен терапиям 2 жыл алдына записан. Сол уақыт. Там неге вокалым бар, бәрі понятный, бәрі чётко, вообще не жоқ, вопрос жоқ көрдіш. Мен білемін де уақыт деген. Айтам, так, мына уақытта. Келісіп тұр ба? Разы проблем жоқ. Мысалы, көресің бұл. Жазып қой. Бітті. Бірақ айтам, напоминание бір күн деп қоямын. Бір күн бұрын хат, напоминание. Айтам, Азек, что там? Екеуміз всилі, не всилі, всилі бол, ертеңгі күні жоспарлай саламын да. Маған негізі бар ғой, ең қатты бар ғой, қадірі жоқ не приложение бар ғой, календарь екен телефонда. Не деген функциялар бар ғой. Менде мына нәрсе бар. Кейде болады, өте ондай, сондай жұмыс көйіп кететін уақыттар болады. Сол кезде мен кәдімгі жаза бастаймын. Ал егер мысалы кейде болады, күніне 1-2 кездесу ғана болады да, мысалышы. Ондай кездері қатты жоқ, менде сразу бәсеңдейді ол кезде. А вот уже жаңағыдай нелерді уже жаза бастаймын да. Сол календарь маған анау көбінесе напоминалка көбінесе қатты күшті көмектеседі. Айфонның өзіндегі тұрған. Сол қолданамаймын ғой, мен напоминалка. Мен вообще сол календарь жасап қолданамын. Менде анау бірінші бетте сразу не тұрады сол. Уже көрініп тұрады күнделікті ана виджет сияқты қойып қоясың да. Сол очередьпен көрініп тұрады да мысалы. Татаба деп қоясың, бұл мына датада мына уақытта сол жағынан маған қатты көмектеседі. Календарь несі өте күшті. Енді жаңағы ғой, шынымен адам негізі мынау жоспарға қалай келеді? Ол сен менде бұрын мынандай еді да, әр мысалы намаз жайында айтайықшы, намазға өте көп уақыт келдім мен ше, біраз каникулға шығып кетіп жүрдім. Жоқ, стажировкаға отырсыңыз стажировкаға кіремін, қайтадан не істеймін, кінәлі сезесің, содан кейін намаз оқып жүрген қашып жүресің, ұялып деген сияқты ғой. Мен түсінбей кеттім, неменеге менен бұлай не бола береді деп. Ең жеңіл тұрсаң әлі имамың әлсіреп кетті деген, ол ең андай понятнесі бойынша классика. Иә, бірақ жаңағы айтқан сияқты үшіншісінде келді ғой, үшіншісінен бастап стабильность пайда бола бастады. Екі попыткам басындағы
өзімді кінәлі санап, анау қашып не істеп жүрдім, үшінші попыткада уже регулярность пайда бола бастады. Тура сол сияқты сенің өміріңде де біріншісінен ешқашан ол болмайды идеально. Йо, нормально. Иә. И оған сен қатты не берме. Сенің жұмысың ол ең бірінші қасаған үйрету, бір дәмін сезініп көрсету. Енді маған мысалы айтады да, сен намаз оқымай жүргенмен, оқып жүрген кездегі мен көбін салыстырамын да. Екеуін де көре аламын өткендегі сияқты ғой. Таңертең тұрып жүрген кездегі көңіл күйім мен таңертең тұрмай быт болып жүрген кездегі екеуін салыстырдым. И маған ана ұнайды екен да. Намаз оқып жүрген кездегі бір, намаз оқымай жүрген кезде де екеуін көре аласың. И қайсысын айт, соны таңдаймын мен. И вот, а он екеуін көре салса қалай біле аласың сен деймін да? Жоқ, шынымен де бар ғой. Бізде бірінші попыткаға бар ғой, бірінші балаға деген сияқты емес ғой, біз бірінші баламыз ғой. Ешкім үлкен емес. Ешкім көп груз көп тұрған соң ба? Бірінші алғашқы бизнес, алғашқы махаббат, әлі жылдар бар ғой. Алғашқы махаббат ең нефтемен махаббат қой негізі. Бұл қарасаңшы. Я ең нефтемен махаббат қой негізі. Бірақ алғашқы махаббатқа, алғашқы бір нәрсе деген әңгіме ше. Сонымен бізге шынымен алғашқы қадамға өте көп не алдыңғы арба қайда болса, артқа арба деген бітті ғой, груз ғой анау түсіндің ба? Одан қатар шынымен де алғашқы жоспар өтірік болады, и ол нормально. Екінші жоспар өмірімде болады, үшінші жоспар не? Мейірбек мырзаның ең мықты дамыған жері, мен көп үйренетін нәрсенің бірі олай ғой, рефлексия бар ғой. Көп менде мысалы үшін көп не болмын, 3-2 жыл үйрендім ғой, мен өзімнің қатемді өзім көру дегенше. Маған науай болады, мәкен кетеді, мәкен білет, пірмен тілін табады. Ол қате әдейі фигмен өмірінде болады, бірақ аккуратно айтылғанда, бірақ бар, мынандай десе маған қиынетін, мысалы үшін өткенде бір жет, өткенде бір жет, 51-ші шығарылды, татыман қойдым, бәкаса қарадым бар ғой, қарасам, деген дауыстарым шығады екен, может, ол кезде думанды, монтажында проблема бар шығар, тез сөйлейді екен, бәрін ана қара, мынандай болды, мына жерде, қай жерде менде не болғанын көрдім, ана қателеген жоқпын, просто көріп шықтым да, отырған отырысым что-то дұрыс емес екен, мен вообще бар ғой, мен андай көре алмайтын бар ғой өзімнің ең үлкен мәкеңнің тұлға ретінде дамуына қаншалықты өзінің еңбегі бар, әке шешесінің тәрбиесі шығар, өзі әке шешесінің тәрбиесі деп ойлаймын, қатесін көру бар ғой, адам өз қатесін көру деген не реально қиын нәрсе ғой, шындықты көру ғой, говоря шындықты көру деген ол жоқ адам планды мәке жөндемейді ғой, жоқ план, ол планды точно кінәламайды ғой, өйткені планды істеген өзі ғой, планды өзіне тең деп тұр ғой. Менде дәл сондай қуаныш мырза инстаграммен де болды. Байқайсыздар ма, көбісі инстаграм жүргізгісі келеді, қызығады несі бойынша, бірақ жүргізе алмай кетеді сол ғой. Бір попытка, максимум екі попытка болды, ары қарай менікі емес екен дейді. Осыған мысал берейінші, бүкіл нәрсе өткенде неге бардым да, хого деген барған басты, қытай сияқты тамақ. Біз хогоға алдында обычно Ақмаржан ханым қытайда оқыған ғой, сол апарады, енді дәмді болады, ұнайды, болды, екі үш рет апарған, екі рет апарған, көргенмін есімде. Сосын звондасам алмайды Ақмаржан ханым, тура алдым хого тұр, думан енді бір примен ешкім алмайды, думан ғана бар, думан қайтасың десің, жақын жерден пробка болып тұр қалаға, иә самокат алды да зыт кел дедім, келді, неге хого дедім, келдім дегенше мен бір заказ бере берейін дедім, бардым, барсам бір қыз қалайсың, амандасып сосын барып мына қала жетті деп, в общем апам да бірінші күні жұмысқа тұрған екен, мен де есімде жоқ қана қала болған, в общем екеуміз поднос табаған, мен салып жатырмын, сұраймын, ол қасында жігітке сұрайды, бірінші күн келген ғой анау, үшеуміз жүрдік, біртүрлі бір нәрселер алдық, вообщем маған алдым хого, жаңағы қытайша тамақ, жаңағы заказ беріп, сосын бүйтіп жайлап анау неден соус істеп жатырмын, бірнәрсе біртүрлі соус, бір кезде амина деген бір қыз, жаңағы администратор қазақ қыз екен, мені танып тұр, аға көмектесемін ба деді, иә жаңа көмектесші, көмектес, четкий соус істеп бір тамақтарды жеп, дәмді болды анау, мынау үйттім, мынауы былай саласың, мына тамақ жеуді үйрену біртүрлі ғой, амина бергеші дедім, өсек айтайық бергеде бергелдің, күледі, қазақтар дедім да, обычно қалай сұрай ма, сұрай ма десе көмекші, потом қарай бір үй қытай жаңағы бірнәрсе ұйғырлар орыстар не деген тамақ жеп жатыр мынада хого бүйтіп ше бістікі деген болмай жатыр, сөйтіп айтады мен қуаныш аға білесіз ба дейді, ең мүлдем көмек сұрамайтындар бұл қазақтар дейді, орыстар бүйтіп береді дейді, мы тут первый раз, пожалуйста подскажите как кушать дейді, түсінің ба, қазақтар вообще сұрамайды дейді, көмек айтайын десең алмайды көмегін дейді, нәтижесі не болды білесің ба, анау онша емес тамақ болып шығады, өйткені соғыс онша емес, мен көп естігем хог онша емес екен деген, мен сол үшін бармай жүрмін ше, хог ішеме своеобразный тамақ, бірақ егер дұрыс сочетание болса, мәкең мен мен ыстамбұлдың түріктен тамақ жеген ғой, мәкең менімен жеген тамағымен өзім жеп кетіп болмай қалады ғой, кейде өз жеп береді болмай қалады да ішіп береді, соған қалай жеймін деп, мен қуаныш мырзаға дейін ыстамбұлға бір барып қайтқанмын, вообще ұнамаған ғой, ұнамаған ең ұнамайтын қалалардың бірі болған, сол кезде ше, одан кейін екі рет қуаныш мырзалармен бардық,
ғашық болдым Стамбулға. Сол кезден бастап түсіндім да, сені қай жерге, жаңа жерге апаратын адам сол адамның көзқарасымен қарайды екен. Шетел болсын, ресторан болсын жаңа нәрсе ше. Егер ол адам әлі оған тәжірибесі жоқ, ол өзі әлі қатты ұнатпайтын нәрсе болса, тура соны сезіммен шығасың. Ол мен сонда мен түсіндім, осы уақыттан бастап кім барып жүр, кім шынымен соны жақсы көреді, біраз уақыт тәжірибесі сонымен барсаң, мүлдем басқа жол болады. Ана хоғығы бар ғой. Азакен бір пуш, бір Амина деген қыз ашылды, бір Амина деген шуды келген. Өзіміздің атымыз ғой. Со шынымен бар ғой, қазақта дейді, аға дейді, мына дейді. Бізде официанттардың жұмысын бірі дейді. Адамға көмектесу, потому что логично ғой, түсінбейді ғой. Қазақтар дейді, мүлдем көмек сұрамайды ғой дейді та, түсінің бе? Сосын он жемес табақ десе, он жемес болады. Ана десе, он жемес болады ма, білесіз бе? Дархан мырза. Бизнес қасыға екі қосып отырған кезде ше. Қуаныш мырзаң қасыға отырып алды. Тамақ жемей отырды. Жоқ, біз білмей ғой заказ. Иә, иә. А, сөйтіп не істеп отыр? Сіз нені қуаныш мырза? Жоқ, екеуміз отырмыз. Тамақ заказ берді, тағам заказ берді да. Сосын сіз ешмен жемеймін дедім да. Сосын тәкеді. Қуаныш мырза, жеңіші дейді. Жемеймін, жегім келіп тұр жоқ дейді ма? Жеңіші дейді, неге десем, мен білмеймін қалай жеу керек, көру керек қой. Ал даже тапсырыс беру ұялып тұр да, қайсысын дұрыс беру керек. Үш табақ бар ма осы? Қателесіп қаламын деген нәрсе бізде ең жаман нәрсе ғой, біреудің алдында бір жаман көріп қаламын деген нәрсе. А оған бәрібір түсіндің ғой, сен сөресін өмірін бір ақ көресің ғой сен оны. Иә, сондай да. Бизнес класта да. Екі адам отырады да бизнес класта. И ортада бір жауып қоятын нәрсе бар. Америка келатырмыз ғой. Бір жауып қоятын нәрсе бар да. Сөйтіп Қуаныш мырза екеуміз отырамыз да, Дархан мырза әдемі отырып қалады да. Сөйтеді да, Дархан қасында кім отырады дейді да. Сөйтсе білмеймін дейді да, талқылап. Егер мынаны қазір біреу бірінші жауып қойса, мен бірінші жауып қояйын дейді да. Жоқ, обидно болады дейді. Иә, жоқ, не үшін жауып қояды десе, анау жауып қойса обидно болады. Сосын мен бір жауап қояйын дейді. Ортадағынша. Ана шы тобан екі адам бір-бірін қатып көрмес үшін дейді. Қарап жаса, обидно болды қазір дейді. Сол сияқты шынымен де бар ғой. Шынымен қазақтар, қазақтар дейді ғой, біздің менталитет қой, қазақтар дейміз ғой. Орыстар да біздің менталитет сондай шығар. Біздің менталитет те, шынымен көмек сұрау әлсіздік болып саналады. Ана сөйлемде қате не бар да, анау астында оппонент. Хога татамыз деп жүз отырған бар. Қазақ халқы көп. Е, көргемей, бітіп та. Жоқ, шынымен де өзімнің вкусым жесең, Салам алейкум, тамақ қой жемесе ма? Бар жерге хога ма? Соны қайсы? Бір хогаға бар. Е, ана Қытайдан келген қазақтар бар ғой, солармен бар. Солар шыққан. Анда не деген кайфпен жеді, іші мен дәмді ол. Тұмамен барсаң қиын, түсіндік пе? Біздің тұмамен ол жаңа дұрыс градусын қойып береді, тоқтатады, анау бұрқылдаған жерінде өзі. Олар қамыр сабы жатыр. Қамырдан көрсең, ана бізде не бар ғой, жақсы жаңа рамен қамыр сияқты сочный альденте болып піседі ғойсың ба? Біздің қамыр ісіп кеткен ғой жаңа. Қалып кеткен ғой, мына жерде қарамай қаласыңдар, шығарамайсың ана әдемі. Сорпа болып кетеді ғой бір қыл қамыр. Ал аналардікі әдемі, анау рамендік сияқты әдемі, қамыр әдемі. Мен де осы нәрсеге бір нәрсе ше, Шымкентке барғанда. 5 жыл Шымкентмен жұмыс істесіп жүрдім ғой мен, магнумдармен. Сөйтіп ең бірінші неге? Құпия кітап турға бардық қой, есіңізде ме? Шымкентке барғанда через Риксіз. Қуашымыз айтты да, таңертең Риксістен кейін қазір Шымкент басқаша ашылады деді да. Шынымен Шымкентті жақсы көріп кеткенсің ғой, Риксқа бардық, жаттық, басына түстік. Бір как будто басқа Шымкент ашылған сияқты, мен 5 жыл бойы жаңағы машинамен барасың, қонсаң бір жерге қона саласың, енді скорее всего жаңағыдай нәрсе. Сол кезде маған идея келді, шынымен де бір әдемі жер таңдау керек екен, ол қаланы тануға бір әдемі бір нәрсе. Жоқ, әдемі жер, мен январда түсінген нәрсем, ақымақтық пен бұрын комфорт екеуі екі бөлек понятие бар ғой. Мысалы үшін мен мына Таразда көлбеген гостиницам бар ғой, действительно ақымақтығы. Анау гостиницада ровно счетім бар ғой, ештеңе жоқ. Ол 200 мың теңгеге мен Алматыда Рицкалдыға тұрамын да. Екі адам екі нөмер болып тұрамын, скидка болатын болса, вообще 80 мың болған 150 мың тұрамын. Бірақ баға, Рицкалдың бағасы сай келмейді. Кофесі де онша емес, завтрак и ана разочарование өте көп та. Одан қате мен еще неге ғой, гостиницадан мен білемін ғой, хорекада жұмыс істеген ғой. Гостиницаның стандарт плюс-минус алатын матрастары бірдей. Бәрі плюс-минус, что 30 мыңның нөміріне бар, ол саған андай матрас қойып бермейді ғой. Плюс минус бірдей, может быть не өзгеше болуы мүмкін, может тұрған жері сәл онша емес болатын шығар. Ата кеді ол саған Тараз деген құрсын Алматы емес, немесе Стамбул емес қой, ортада Босфор, мына жақта бар, потому что Босфор дейтін Таразда вид жоқ. Бәрі жерде плюс минус бірдей вид та, бірақ шынымен де бар ғой, бізде сәл ақымақтыққа мен көп баяда салынған екен, шынымен керек емес шығындар андай да. Керек емес шығын деген қандай, мысалы үшін андай ғой, гостиницада 50 мыңға дейін 50 мыңда қалатын сенің комфортыңмен 150 мың комфорт қатты разница жоқ. Разница бар, может витте, может статуста. Статуста. Таразда 150 мың қымбат енді бар, жаман жүде қымбат шеді. Жоқ, қымбат деген не ол? Өз бағасын сойды. Ана иә, шынымен 30 Шымкентте, бірақ Шымкентте бар ғой, пана. Не деген ана баға, не деген сапа,
ғасыр кофейнесінде бар жүрсің ғой. Почему бара бергің келеді ғой, айтшы. Сондықтан да ақмақтық пен комфорттың арасында айырмасы деген, может, келесі не айтамыз? Мен мықты болдым, әке, сіз жауап жүргізуші болмаңызшы, мен болмайды екен. Өйткені сіз басқалары қарап қала бересіз. Сізге ашылу керек. Табиғатыңыздан сіз ашыла аласыз. Мәке, мен өзімді ана құрмандық қажы беремін десем, болмай қалады сол. Тотап қызған жоқ қалады деп. А, мен үйреніп қалам ғой. Екі жыл ойы, үш жыл ойды тоже жүргізіп. Мәкең сіз болмайды. Иә. Мм, мырзалар өте әдемі ашылған тақырып болды. Давайте бір-бір қорытындылап жіберейік, сонымен бүгін бір аяқтасақ болады. Қарсы болмасаңыздар. Айтты, таке қатты сөйледі ғой. Мен бірінші беріп сол үндетпей қойдым ғой өзіңіз. Асығыстық болды ғой негізі тақырып, иә? Асығыстық. Енді менің өзімнің негізі бүгінгі тақырыптан қорытқаным, кейде бір маңызды нәрсе мен маңызды емес нәрселерді бір ажыратып алу керек сияқты. Отырып ойланып, деп шоқ кете бермей, фокусын көбірек жабыр. 80% маңыздыға бөл, енді арасында қателесіп тұрамыз ғой пенде. Бір маңызды еместерге азырақ фокус бөл. Мен мына тез бен асығыс деген сөзін айтам. Асығыс емес. Жалпы сіз әр нәрсе темам да бір кітап қоса бір нәрсе ұстау. Мен деген тақырып. Мен уже кеше нені айттым сабақта. Мен аз екен деп сіз жоспарлау маманы деп. Тотапынан шықпай айтып бір. Бірақ та уақытыңыз бар. Я пока тотапын шықпай тұрмын. Нені айттыңыз түсіндірмедіңіз? Әйтеуір көрмеге қадар өткен бағдарлама көрмеге қадар. Ана басты айтты ғой, жоспар деген болашаққа қатысты қабылдаған шешім. Еще мен ана естіп ағамын ғой, ана типа, ну, тырысамыз деген тырыспа, елестейсің, елестемейсің, тырысу деген жоқ деген нәрсені қол астым да, айтты ғой, сіз хақиқи жоспарлау маман екенсіз. Сіздің мен деген кітабыңызды күтемін дедіңіз ба? Табиғи тума ма? Сол тез мен асығыстық ұнады маған, біраз ойлану керек екен. Сіз қашырды? Ана, неде, соңғы аптада ойлап жүрген темалардың бірі. Жалпы кез келген біз бір сыртқы объектпен қарым-қатынас болған кезде, мысалы, семья болсын, ақша болсын, бизнес болсын, там, клиент болсын, разница жоқ та. Біз екі плоскостьтің қазақша қалай отырған? Екі деңгейде бізде қарым-қатынас болады. Ол қаласа да қаламаса да екі деңгейде болады. Біріншісі бұл ойлану деңгейі. Ол тақырыпты ойланамыз. Екіншісі әрекет деңгейі. Вот осы жерде ойлану деңгейінде бізде көп қатты шатастыратын нәрсеміз біздің анализ бен аналитика дейді ғой. Эмоционалды уайым мен үміт шатастырамыз да, уайым үміт екеуі бір ойлану жүйесі. Көп адам байқаймын, мен өзім байқаймын да, ана данный болмаса цифра болмай жатады ғой. Менде анашы болып келеді ау деген үміт, болмай қалса не болады деген уайым не қалады да. Жеті қара, сен анализ жасамасаң ойланбай қоймайсың, бәлкім ойланасың, бірақ ол уайымға негізделген, эмоцияға негізделген бір ойлау жүйесі болады да, а сенде уже аналитика болмағаннан кейін, цифра болмағаннан кейін сенің әрекетің не болды білесіз ба? Біреу алтын әрекет бар нәтижеге баратын, біреу болады құр әурешілік. Мен көп уақыт өткізген, мен жастық шағымда деген нені өзгертетін десе бар ғой, уайым мен үмітке негізделген ойлау жүйесімен құр әбекерліктен бар ғой, имитация бұрын дейтін нәрседен бар ғой. Егер бұны бар екенін білсек те жеткілікті негізі, егер ше бірақ не жоспарлау асықпау точне деп болса өзінің уақытылығы жасау бұл кішкене аналитикаға мән береді. Аналитика деген ол данный қателігіңді көресің. Сенің бір негізі тағы да бір нәрсе мына мидың сабақ бірақ қана кезде сабақ алып өлесің, мен басқа сабақ алмайды, құдай жіберді ғой, қателескен кезде ғана. Егер сенің байқасаңыз ұлдамандар қашан ұлдаман болды білесіз ба? Мен негізі шыны керек бір рет ұстап кеткенмін, өткен ай әрі шыққан сайын ішкенімді ұстап кеткен ақындап шығып жатыр ғой, шығып жатыр. Жоқ, бәрі не болды, бала кезім, бала емес, 20 жасында ма, турцияда жүрген кезде ма, спорт отырды екен бар, отырып қалған, мен болды жылайын жоқ содан кейін бар ғой. Көп адам айтады ұстап кеткен шыққандаршы, бірінші ставкасы жүріп кеткен ғой, ойлайсың ба? Ұтқаннан кейін сондай болып кеткен ғой, бірінші ставкасы жүріп кеткен, бірінші ставка жүрмегенде құдайдың бір мейірімі шығар деп ойлаймын. Сондықтан анау біз тек қана қателіктен сабақ аламыз. Бірге бірінші попыткең өтірік болса да, қате болса да бар ғой, нәтиже берсе, плюс мен саған ұқсайтын ше, бұл сен қате вариантыңды дұрыс ойлап болсын. Көп адамдар қазіргі интернет маркетингпен айналысатын кәсіпкерлер біледі, мамандар біледі. Алғашқыда нарық бос кезде қате-қате өтірік-өтірік офер, өтірік-өтірік заголовок, өтірік-өтірік бір нелер жаңағы воронкалар істегенде атып кеткен ғой, соны дұрыс ойлап қойған ғойсың ба? Қазіргі интернет маркетолог, қазір шыққан интернет маркетологтар шанс көп та дұрыс интернет маркетолог болуға, өйткені неге қазір қате екенінің дұрыс емес екенін түсінеді да. Сондықтан мейірім біздің айтқандай, мен бұл туралы көп айтамын, өзіме де айтқан постоянно айтамын, мейірім біздің өте қатты үйренген нәрсе, мен бұл өзімнің қатемді
көре алу өзінің қатен мойындайды ғой, көре алу ғой адам мойындайды ғой. Сондықтан да шынымен де жаңағыдай аналитика цифра жоспарлау саған алтын әрекет жасауға мүмкіндік береді да. Анда бір алтын әрекет деген ол ең аз күшпен ең көп нәтиже алу ғой. Күшті, рахмет, алла разы болсын. Жүргізуші ме екен сіз? Ойыңыз қызық па? Түсіндіргі ауысымдар ғой, мәдениет жүргізуші ғой. Маған өткен нәрсе болды да, сіз көп нәрсе бағана Марван ағадан үйрендім деп айттыңыз да. Біз көп нәрсені Қуаныш мырзадан үйрендік та. Қазір біздің де жаңағы шәкірттеріміз бар, олар мысалы бізден үйреніп жатыр деген сияқты. И осы жерде сенің ұстазыңда дұрыс болғаны өте маңызды. Себебі сен қалайтын өмірді мысалы Марван ағаның шынменен көп сұхбаттасу арқылы, сөйлесу арқылы өміріміздің көп жері жеңілдеп кетті. Оған дейін біз ананы ойлайтынбыз, мынаны ойлайтынбыз, бола ма? Өйткені адам бағана шешім қабылдау көп күмәнданды ғой өмірде. Бір нәрсені аламын ба, даже элементарный мотоцикл аламын ба, алмаймын ба дегеннің өзі Марғанға қандай не берді мысалы да. Тәкеңе де бір-екі рет сұрақтарына жауап берді. И ана кісіге соны уже өтіп кеткен, өмірін жеңілдетіп тастаған. И осы нәрсе мен тағы да көзім жетті да. Сондай адам қасында болса, ол үлкен мүмкіндік екен негізі. Сондай адам іздеуге тырысу керек. Өмірін сен сияқты жеңілдеткен, сен қалайтын өмірді сүрген адам болатын болса, сенің өмірің дәл сондай тезірек өзгереді деп ойлаймын да. Жылдам емес, тезірек. Мен бір нәрсе айтсам, сіз ойлайтын шығарсыз, біз сізге отсылка береміз, қашына бір әңгімелерімді айтып атсақ, тренингте алған жерлеріңізді. Азаки құсап өзі, Азаки өзі ойлап тапқандай. Сіз ойлап қалмаңыз, айтып. Ол еркелейді ғой, кеу бала. Қаш мырзаның айтқаны деп айтамыз, қан басын сызып. Ойламаңыз. Алар аз осы. Мықты болды. Иә, керемет болды. Енді өткендегі жеңімпаз Азамат мырзаның несі астыда тұр, комментарийде. Сондықтан Азекең өзі қолын қойып әдемілеп өз сыйлықтарын беретін болады. Бүгінгі сыйлық бірдеңе береміз ба? Айтпақшы Қуаныш мырза, осы шыққан кезде сіз Америкада боласыз. Америкадан бір-екі нәрсе әкеліп беріңізші. Неге мен Америкада жүрмін қазір? Осы шыққанда Америкада жүрмін. Мынау біз алдын ала түсіріп жатырмыз ғой. Қазір Қуаныш мырза әдейі ертерек түсіріп жатырмыз. Себебі Қуаныш мырза Америкада жүреді осы түсірілімде. Сондықтан келесі нелерде бір үш шығарылымға подарка берсеңіз. Үш шығарылымға подарка дейді Америкада. Жоқ, Еуропадан. Қазір Америкада осы шығарым, келесі шығарым шыққанда мен уже неде Барселонада боламын. Одан кейін шыққанда мен Миланда боламын. Кеттің десеңші. Оны бидік, оны бидік, иә. Бүгінгі шығарым Америкадан болды. Қазір Америкада жүрмін ғой. Оны Америкадан қанша бетше бесе? Бір неге бірген де, сувенир әдемі, мен неде болам, Сан-Францискода болам, Стив Джобстың үйінде болам. Қымбат кетеді дейді. Жоқ, қымбат болам жалды бар. Стив Джобстың ауыр кетті бар. Сіз бәке кім барғанбыз Стив Джобстың үйінде? Жоқ, Стив Джобстың кім бар еді, бәке өпті? Санфорд бар. Санфорд бар, Размері, размері үлкен емес. Кеп қалар жаңадай. Санфорд, е? Онда Сан-Францискода, Пале-Альтодың қасында, Санфорд университетінен онда бір кеп қалып келеміз. Мықты кеп болар өзі ма? Жаман қымбат о? Әлемдегі енді ең мықты университет. Жаман қымбат о? Мықты кеп, сапалы кеп. Онда бес кеп қалып келеміз. Онда бес кеп қалып біз кімге береміз? Оны таңдайтын ба өзіңіз? Мен Америка жүрген кезде қазір. Таңдап, ең әдемі осы бүгінгі ойға қатысты өзінің ойын білдірген бес комментарийға. Мен Америкадан Стэнфорд университетінен кепка алып келеміз. Не деген керемет. Әдемі. Мырзалар, рахмет. Келесі бағдарлама жүргізгенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Стэнфордтың кепкалары әдемі негізі? Ой, бойы. Киімі де күшті оның ше. Футболкалардан бойы.